9 қыркүйек күні Мәскеуде Fight Nights пен GFC лигаларының біріккен турнирі өткені баршаға белгілі. Сол бір кеште қос бірдей қазақ бауырларымыз чемпиондық белбеулерге таласты. Дәурен Ермеков пен Мұратбек Қасымбай өз салмақтары бойынша шың басына шығуға өте жақын тұрды. Өкінші орай екеуі де қолды бар мүмкіндікті пайдалана алмады. Дәл қазір осы жігіттердің жеңілісіне не себеп болғанын іздестіріп көрмекшімін. Сонымен кештің басты жекпе-жегі Дәурен Ермеков пен Владимир Минеев. Біз Дәуреннен үлкен үміт күткенбіз. Өйткені ол бұған дейін GFC лигасы бойынша уақытша чемпиондық белбеуде еншілеген жауынгер. Бұған дейін 3 кездесуде жеңілмей келді. Осының барлығын саралаған ресейлік лигалар Дәуренді белбеуге үміткер ретінде таңдаған. Жекпе-жек басталған сәттен-ақ қазақ спортшысы өзіне сенімді көрінген болатын. Ол октагонның ортасын ойластап, қарсыласты партерге аударудың түрлі жолдарын қарастырып көрді. Остана оның жоспары жекпе-жекті партерде өткізу екендігін түсіндік. Ал Минеев бекерге ресей үздігі емес. Дәуреннің бұл ойын тез арада түсініп, тейкдаундарға қарсы тамаша әдістер қолдана білді. Дәурен аяққа жабысқаннан басқа еш нәрсе бітіре алмады. Оның үстіне біраз соққы жіберіп алды. Бұл оны қалжырата қойған жоқ. Десе де, раундты ол беріп қойды. Екінші раундта кезекті бір соққы алмасу сәтінде Ермеков қарсыласын аздап есеңгіретіп алды. Бірақ кейін өз айтқандай бұл сәтті байқамаған. Соққы жасадым да шетке өтіп кеттім. Көрсем төпелей түсетін едім дейді. Ал Минеев тез арада есін жиып, соққыларды борандай бұрқыратты. Мұнымен қоса Дәуреннің сол аяғына әбден тепкіледі. Бұл жолда қарсыласымызға Дәурен тойтарыс бере алмады. Осы бір сәттерде ол жалқы соққыларды тастап, неліктен басын жауып қашатындығын мен түсінбедім. Мұны Минеев рахаттана пайдаланды. Үшінші раунд басталды. Дәурен еш жиятын шығар, қарсылас шаршады. Енді тейкдаундар жасай бастайды деп ойлағам. Бірақ қайдағы? Минеев қос қолмен соққыларды зеңбірекше атылады. Қазаққа қалғаны басын жауып қорғану еді. Бір сәтте төреші кездесуді жалғастырасың ба деп сұрады. Дәурен иә дегені солай да, Минеев тіптен қаһарына мінді. Түбінде төреші өзі тоқтатуға мәжбүр болды. Кездесуден соң Дәурен ерте тоқтатты, жалғастыруға шамам жететін еді дейді. Бірақ менің жеке пікірімде болсын әрі қарай көпке созылмас еді. Жан жақтан дәл қазір Дәурен қорқақ екен, неге шықты, дайын емес деген пікірлер айтылуда. Жігіттер, бәрі сендер ойлағандай емес. Бұл жай ғана Дәуреннің күні болмады. Әйтпесе оның бұған дейінгі жекпе-жектерінде көріп жүрміз. Қорқақ болса жарқын жеңістер қайдан келді? Оның үстіне октагонның ішіне аттап кіру тек жүрегінде түгі барлардың ғана қолынан келеді. Жеңіс әлі де Ермековтің де ауылына келе жатар. Екінші жекпе-жек Мұратбек Қасымбай мен Fight Nights чемпионы Мұхаммед Эминов арасында өрбіді. Енді бұл жерде бізді құртқан сол партер болды. Эминовтың күрес тәсілін жақсы меңгеруі оған жеңіс алып берді. Мұратбектің бұл жеңілісіне себеп өте көп. Біріншіден, жекпе-жекке жылдам шақырту мен келісім беру. Мұратбек 12 күн ғана кездесуге дайындалды. Бұл көп нәрсені айтып береді. Қарсыласты зерттеуге де толық оның мүмкіндігі болған жоқ. Екіншіден, Қасымбайда мұндай деңгейдегі жекпе-жектерде тәжірибе мүлде аз. Мен чемпиондық сындарды айтып отырмын. Ол бұған дейін көбіне өз жауынгерлерімізбен төбелесіп жеңіп жүрген. Бір сөзбен, өз сорпамызда көп қайнады. Сонымен қатар әлі жас. Ал күреске келер болсақ, Мұратбекте бұл шеберлік жетіп артылуы керек. Ол грэплингтен хас шебер. Жақында ғана қазақстандық бетке ұстарлардың қатысуымен өткен турнирде топ жарды. Финалда кім-кім емес, Қайрат Ахметов ұтып кеткен еді. Десе де бұл күні Эминов жақсы көрпе бола алды. Жекпе-жек бойы жерлесіміздің үстінде жабылып жатты да қойды. Мұратбекте кінәлі. Неге ондайға мүмкіндік береді? Тейкдаундарға қарсы айла қайда? Бір нәрсе үшін біз Мұратбекті айыптай алмаймыз. Ол толықтай бар үшін сарпу. Қасымбай барын ақсалды. Өкінші орай бұл жеңіс үшін жеткіліксіз болды. Несі бар? Бұл жолы жолы болмады. Бірақ келесіде міндетті түрде оның да жолы болып қалар. Ресейлік лигалар неліктен сонша бізді жарылқап қалды? 7-1 жауынгерімізді бір кеште өнер көрсететін дейін біз не істеп қойдық деген сұрақ та бар анық. Сөйтсек турнирдің басты демеушілері де қазақ компаниялары болып шықты. Атын айтып түсін түстеудің қажеті шамалы. Бірақ қаржының басым бөлігі қазақ жерінен спортшылармен бірге барған екен. Оларға да үлкен рахмет. Егер сол бір көк қағаздар болмаса, 2-1 жауынгеріміз чемпиондық жекпе-жектерде өнер көрсетпеуі де мүмкін еді ғой. Жа, қоя салайық. Сөз соңында мынадай ақпарат бергім келіп отыр. Біздің UFC-дегі жауынгеріміз Жалғас Жұмағұлов нағыз тектілік танытты. Ол UFC-дің аңыздарының біріне шақырту тастады. Өзінің Instagram-дағы парақшасы арқылы Жакор Джон Дотсонды жекпе-жекке шақырып отыр. Ол былай деп жазды. Джон, сен аса жеңіл салмаққа ауысқалы жатқаныңды естідім. Сенімен торды қуана бөлісер едім. Кел бірге от шығарайық. Мен әрбір сәтте дайынмын, деді Жалғас. Джон Томас Дотсонды білмейтіндер болса айтайын, ол UFC ардагері. Қазір 36 жаста. Американдық жеңіл және аса жеңіл салмақтарда төбелеседі. 2004 жылдан бастап кәсіпқой. Екі рет аса жеңіл салмақтың белбеуі үшін Деметриус Джонсонмен ұрысқан. Бірақ ұпай санымен екі ретте де жол берді.
Одан бөлек Петр Яннан алған өткен жылғы жеңілісі бар. Сонда 15 тамыз күні Мираб Двалишвилиден де ұтылды. Несі бар, Дотсон келісін берсе, бұл бір жақсы төбелес болайын деп тұр. Бейне материалымызға лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан қазақ батырларының жеңістері көп болсын.